құрметті достар мен ютубтан кетпейтін болдым маған сіздердің айтқан сөздеріңіз жүрегіме тиіп кетті шын айтсам жоқ шынында кәдімгі бір өзімнің бір досым туысқаным андай болады ғой ол яққа бармасаңызшы мысалы Ө, аналарымыз мысалы балдарын армияға жібергісі келмейді қимайды әкелерімізден қарағанда дәл сол жерде мен өз өзімді бір бір сондай сезініп кеттім бар ғой кәдімгі бар ғой кетпесеңіші деген сөздерді оқығаннан кейін мен тіпті расында мен көзімнен қазір жас шығайын деп отыр себебі білмеймін н қазір қандай сезімдемін мен тіпті мен сөзбен жеткізе алмай жатырмын шынын айтсам сөзбен Неге десең бұл? сіздер мен еңбектеріңізді бағалап жатқаны мен көріп қоп. мен мен бір күн болмай екі жүз елу пікір жазатынға сенген жоқпын мен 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 ойладым бір елу алпыс пікір жазылар мүмкін елу де елу болар деп ойладым кетсең кет немесе кетпе деген мен таңғалып елу пайыз деп ойладым бірақ қателесіппін тоқсан бес пайыз кетпеуімді қалап тұр екен мен соған ризамын біреулер төрт сағат төрт сағат кетеді сен өтірік алдайтын халықты алдама дейді қараңыздар достар мен бір видео арнағанға иә мен монтаждамайтын видеоларды ол төрт сағат кетпейді бірақ мына каналымдағы 80-90 пайыз ол сенуге тура келеді себебі мен оны монтаждаймын оны қиям, оны тексерем, оны қайтып қараймын оның музыкаларын таңдаймын оған қандай ә, не баратын қараймын қателіктерімді қараймын қай жерде қалай болатын қараймын одан кейін монтаждауға шынында монтаждауға кәдімгі бір сағат жарымнан кетеді себебі ол ә, видеоның сапалығына қарай яғни барынша са, ең максимальныйны таңдаймын яғни сапалы болу үшін болды шамамен міне мен кем дегенде айтып тұрмын одан кейін мен ютубқа саламын оны оптимизация жасаймын яғни тегіін жазамын описание жоғарыда подсказка былай айтқанда бір видеоға шынында Бір шама уақыт кетеді сіз оны амал жоқ сенуге тура келед тура келеді ә, достар жалғастырайын тағы не мен кетпеймін достар 2017 жылы мен сіздерді жаңа видеомен қуантамын жаңа идеяларға сіздерге алып келемін барынша сіздер үшін тырысамын жұмыс жасауға көбіңіз айтып жатсыздар бана асан сенің бана арқаңда біршама зат білдік шыны керек шыны керек тіпті сен жұлдызсың деп отырмын мен кәдімгі риза болып қалып отырмын шынында бағағы әңгіме кәдімгіей бармасаңызшы деп кәдімі болады бір жерге немесе кәдімгі бір қауіпті жерге Жүйірмей атады бір сондай күйде болды мен кәдім. Бармай аққа ой аққан деген кәдім бұл. Мен сендерді кәдім бір кетпе дегендер, мен туыз қаным, тоысым сол сияқты өрем мен сендердім. Мен Ризамын тіпті нейтарын дөліме өтірміштен ұйтасам, достар. Енді, достар, өлеймі мен сіздер енді менімен әрқашан бірге боласыздар деп алдағы уақытта иншаллах жақсы табыстарға жетеміз жақсы ә, мен сіздерді қуантамын ә, басқа көп қосатыным жоқ достар жай ғана мен қатты риза болып отырмын рахмет сіздерге мен сіздерді қатты жақсы көремін кетсең кет, кет дегендер де шығып жатыр мен оны даұмытқан ұмытпаймын оларға мен қарсы бола алмаймын себебі расында мен ұнамайтын болармын оларға видеоларым сондықтан мен оларды да сыйлауға тура келіп отыр достар кәне қолдап жіберейік тағы да мен әрине сол баяғы лайк сау болыңыздар достар